арындылар бүгүн акпанын 11 күн таңды кирген күн кабар жайлайын. Бир айдалада бир күмбез көрүндү. Булай сырткы көрүнүшү Кожак Мисиясы бабамыздын күмбезин окшойт, бирок да одан башкача. Бир анамыздын күмбези экен. Содан көктөн сол күмбезге карай бир найзагай сыякты, чып сыякты бир жарык зат соган жалганып түсүп жатат экен. Сосын кийин о күмбез жана да 6 буруш па, 8 буруш болуп көп буруштуу болуп сап-сары нур чашып битип айналып турду. Сондай бир портал солай жалганып турат экен көкпен. Сондай көрүнүш болду. Одан кийин ана кыз балдарды бир кыз баланы көрсөттү. Кирпик жалган кирпик жалгапты. Сонда жалган кирпик жалган кыздарда мисалы мына челке тамырлары тартылуу, сыңыр тартылуу, мойундарын бирок буруп калган кезде бир тартылып калат ой. Сол сыяктуу бир чанчууга талат экен бастарына сондай бир осындай накты көрсөттү. Одан кийин мына жалаң аяк намаз оккан кисини көрсөтүп турду. Табаны бүтүп табанынан бир чанчуума аягы сыңыр тартылып сүйтүп кыйналып турат экен. Белин ыялмай сүйтүп турду. Осындай көрүнүш болду. Сосын осы зикир кубатында меңзеңдикке, сосын көз караалтуу, кара ойдон аласыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Коркут ата колдоо салды. Зикирде көрүнүштө Алматы каласын көрсөттү. Эт өнүмдөрү базарында сатылып жаткан, Куранда тыюу салынган, арам этилген, эсек эти сатылымга чыгып жатыр деген бейне көрүндү. Көкөйдөн үн келди. Калкка кауп төнүп тур. Ден салуктарына кауп төндү. Курт денелеринде курт арам эттен кеткен курттардын бейнесин көрүндү. Сатыкка чыккан этке сураныш көп экен арам этилген этке. Кийинки көрүнүштө казак аулелерин көрсөттү. Төрт кубуланы алемдин төрт кубуласын күзөтүүгө алды. Москва деген жазуу чыкты көз алдымда зикирде. Орустун баатыры Грозный, Иван Грозный сап-сары нурда отурду зикирде, алакан жайып. Казактын Бекет атадан колдоо сурап отурду. Орус калкы түбөгөйлүү өзгөрөдү. Электен эленип жатыр. Путин өз қателігін түсінет, амалсыз отырған орынын босатады екен тағын. Алпамыс батыр орыс мемлекетінің әскер бөлімін бөлімдерін қарулы күштерін күзетке алады екен. Орыс құдай өкімімен қазақ әулелері тырп еткізбей басқаруға алады екен. Барлық жоспарлар тылсым дүниенің тапсырмасы менен орындалады деген ақпарат келді. Кеш жарық, бүгін келген ақпаратта мына кыска көрүнүш болду. Ошол жерде жана саморунун можасы менен тур экен. Можасы бирок да можасы бир жакка кайрылган. Кайрылган бети жанагы күн батышка кайрылып тур экен. Келеси акпаратта мына музыканттар бар го, тяжёлый рок дейди. Сондой ойнойт музыканттардын алдында сынактар тур дейди. Өйткөн ар бир әуендин де өзүнүн киеси бар деп келди. Келеси акпаратта мына орус халкы зикирин тез кабылдайт деп келди. Одан кийин мына 12 саны түштү, 12-чи сүрө деп келди. Келеси акпаратта мына көктөмдө анар жемисин көбүрөөк жеу деп келди. Ассалому алейкум, армысыздар казак эли. Акшам намазынан кийинки акпараттар менен көрүнүштөр. Көрүнүштө айыл кишилер, ерин боя жагатын айыл кишилердин аузунан ерин боя аркылуу каралыктар кире деген сондай көрүнүш болду. Экинчи көрүнүштө ер адамдар атка мингенде ер токум салат, ер. Сол ердин кадырын ер билет деген сондай сөз келди. Одан кийин келеси көрүнүштө суу көрүндү, кудук сыяктуу көрүндү. Соон адам батып бара жатыр, кол көрүнөт да, кол менен белги берип жатып, ишарат берип мени куткар деген сыяктуу. Содон соңуна карай кол көрүнбөй сууга батып кетти. Осындай көрүнүштөр. Бисмиллахир рахманир рахим. 13-ші акпан таңгы зикирден акпарат. Ар кимде де аян алуу, ана дүйнөнү көрүү, барып келүү сыяктуу кубулуштар көбөйө баштайды.
Келесі көріністе шағын елді мекендегі бір болып жатқан өртті көрсетті. Өрт сөндіргіш машина ешқандай техника жоқ болды. Тек шелек, күрек сияқты құралдар тұрды. Адамдар жанталасып жүгіріп жатты. Жамбылата белгісімен алынған жыр жолдары. Әр нәрсені тегінде жаман болар тергенің. Кәне қайсы үлкендер көрегендік көргенің. Ақыл менен айлаңды адалдықпен жұмсарсың. Әл қуатың жағдайың десең егер жақсарсың. Әулеттегі жеті атаң бәрінің де атасы. Жолы болар әркімнің тиіп жатса батасы. Оянып жете санасы, түйсініп жатса баласы. Көрсетер бабаң жолыңды, сөзімнің болмас қатесі. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақпанның 13-ші таңғы зікірдегі ақпараттар. Демесін ата қолдау салды. Арпалыс белді басып өтер. Жеті өріс, жеті қабат толық болсын деген үн келді. Мөп-мөлдір судың астында өте әдемі балықтар жүзіп жүрді. Табиғаттың әдемі жері көрінді. Жәннат бағы. Береке бірлік жарасқан, кекшілдік деген жоқ деген үн келді. Тағы бір көріністе бір ақ ат, бір қара ат көрінді. Созақ ата қолдау салды. Қазақтың өз әліпби кітабы болу керек деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікір бастағанда бейбарысшылдан зікір келді. Артқы жағында бір қошқар және марал көрінді. Тағы көріністе батыстан бізге қарай жүйткілген пойыз келе жатыр. Арт жағы қою қара түтін көрінді. Табыр көріністе Укашата ордасындағы Айгүл кішкентай баласы бар. Соны көрсетті Айгүлді. Көп аталар қасында жүр. Тылсымнан күміс түстес бағалы шапан Айгүлге кигізіліп жатты. Дәрежесі бір саты көтерілді деген үн келді. Баба белгісімен терең үңіліп әрбір іске маңызды шаруа бітіре қара тер төге сарсан қылған қиындық ауыз біршілік арқасында бітер. Жиған терген жақсылық еселеп жемісін берер. Терезе теңеліп, қанатты кеңге жаятын, билік қолға тиетін мүмкіндік туады. Күресің оңай емес, әр сынақ шыңдалу өсі үшін, кейбіріне өшу үшін берілген. Мұңайма, жігерлі бол, кеуден толық, қуаныш болсын. Түптегі жеңіс жемісі сенікі. Қазақ көл табиғаты көрінді, онда әрен келе жатқан күн айы толған екқабат әйел көрінді. Және Исмаил бабамыз көрінді. На сейфтердің сандар сияқты көрініс болды, онда 002, 100, 004 көрініс болды. Және әртүрлі бейнеде қимыл әрекетте физикалық көріністер, сол бір бейнеде химикалық өзгеріс болған көрініс. Жы әрпі көрінді. Бірінші жы әрпі көрінді. Жы бір точкадан екі точкаға былай созылмақшы болды. Сонда хы әрпіне құсады да. Сосын хы әрпі үстіңгі жағы қошқар мүйізді көріністі тапты. Қошқар мүйізді екі қолдың білегі сияқты күш білегін көрді. Ордақ өзбек әл жәнібек келді, қалам мен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Кеңес үкіметінде қызмет етіп жүрсемде, Алла тағала мені өзінің тура жолына салған екен. Қазақ халқын жан жақтан шабуылдаған қитұрқы саясатын кезеңнен азып тозып бара жатқанын түсіндік. Қолдан келгенше тосқауыл қоюға тырыстық. Халықта өз ата баба дәстүрінен үлкен кіші демей алшақтап бара жатты. Қызметімді білдірмей пайдаланып біраз күрес жүргіздік те. Әбілістің айла шарғысын түсінбегендер бүгінгі күнге дейін жетіп өз ұрпағында адастырып отыр. Түзейтін жол жобаны жаратушы көрсетіп берді. Жолдарда өте қиын емес. Бүкіл дүние жүзі аруақтары көтеріліп жатыр. Үлкенде қиын сынаққа дәл келдіңдер. Кері шегінбей аяғына дейін тұрып, аруақтың қолдауынан айырылмаңдар деп кетті Өзбек әл Жәнібек. Рахман рахим. Бір
үлкен үй екен, базы екен, жерде шөп артады екен. Содан бір трактор телеш, 10 шақты телешкін тіркеп апты, бір әдемелеп жан шөпті артқан. Тағы бір 10 шақты телеш тұр, анау трактор телеш шөпті алып кетті. Жиді бар жағын қарасам, бір 3-4 адам тұр, әйел, балаларымынан соны үйде тұр екен. Мұны өшердің адамдар екен қой деп жатырмын. Еудан кейінгісінде бір зікір, намаз оқып атыр екен деймін. Мен намаз оқып атырым, мен мұна жағымда бір 2-3 айлық бала жатыр. O özümen oynayıp jatır bala. Bırak da şeşesi menin. Şeşesinin şeşesi geldi. Dike katar bop gelip balağa karap otur. Şeşesini körem, ananı köremayım. Aşkı ilekem de o deyim. Anladım, körünbeydi. Sonu gördüm. Keyin ormanda bir 3-4 üy tur eken. Karşısına vardım, sarayında bir koylar tur. Үлкен енді өрде бір 50-60 қой тұр, ішінде бір дәу қошқары бар екен. Мына жағында бір Веронос ақ қой жүр. Соларды көрсетіп отыр. Бір кие, бір кеме келді. Өзі жаңа үлкен қаланың шеті екен, прямо су қаладағы үйлерге кеп тіреліп тұр екен. Содан кеме ар жақта қалды да екі қайық келді бері қарай. Жай екі қайықты тамашалап қарап тұрмын. Şimdi bir kere ikisi tüstü, sakaldı eken, eskişe kiyengen, sol tüsüp gelip atır. Eyn uyu namaz okup atır eken, bir meşine pres şöp dalıp geldi de eskinin altına gelen de canağının bir jağı cibi şeşilip etme, şöp avuk kaldı. Eyn şopur kaytıp atım, sen anan arca kaparıp şöp kutun tüsüretin yerine tüsürebilir, buna özüm cinap alamın deyimin de. Өзім апарып қоямын деймін, апарып қояйын деп жатыр. Ақ айу көрінді. Көп ақ қасқырлар, көп қасқырлар кетті. Судың бойы екен деймін, жоқ, айу суға кіріп шығады. Біресе қасқыр болады, біресе айу болады. Сол көп айу. Құрбандық мал шалынып отырған кезде де, зікір оқып отырған кезде, жердің қазіргі бәріміздің қорқынышымыз ба, үрейіміз ба, әңгімеміздің барлығы мынау ағайындарымыздың жеріндегі болып жатқан жеркілісіміз болып жатыр ғой. Сол сияқты біздің беріп жатқан құрбандықтарымыз жеркілісті тоқтатқандығы туралы ақпаратты көрдім. Жердің бетіне Айша бибанамыз, әулие баба аталарымыздың бастарыменен, кәдімгі дұғылағасымен бастарын көрсетті де, одан кейін барып жердің астындағы қыртыстарын көрсетті. Дүмпудің көтеріліп жерге шығатын түрлерін көрсетті. Оны мен дұрыстап енді көрсетіп айта алмаймын. Ол бірақ мен өзім түсіндім жер дүмпуі екенін. Жер дүмпулерінің өткенін көрсеткеннен кейін бұл құрбандықтың көмегі өте көп сендерге. Құрбандықтың арқасында қатты дүмпу жердің сілкіністері тоқтап азайып жатырғандығын ол әумин деп өзім соған ниет қылып тоқтап қойдым. Одан кейін көрген көріністімде қойдың басын көрсетті. Қойдың басының үстінде кәдімгі қасқырды көрсетті. Қасқыр менен қойдың басын қалай көрсетті десем, ол Ізбір анамыздың мынау ортадағы барлық құрбандыққа қолдау салғандығын көрсеткен екен. Одан кейінгі көріністе мына жердің бетінде кәдімгі үш бұрыштар ортада бір жеріне түйіскен, бірақ шеңбері сыртында шеңбері жоқ. Шеңбері жоқ, бұрыш болып тұрған бұрыштарды көрсетті. Сонда былай қарап отырсаң, прожектор төбеден жанып тұрған емес, прожектор жанынан жанып тұрған жарықты көрдім. Жанынан жарық түсіп тұр, екінші жағынан да жарық түсіп тұр, төбеден жарық түсіп тұр, жердің астынан да жарық үстіне жоғары қарата шығып отырған сондай көріністі көрдім. Тағы да оның бір жас кездерде адамдардың, балалардың ойнайтын, бұрында да талай рет сондайды көрушем, үстінен басып неған кезде айланатын, сондай шығыршық сияқты айланатын, сондай шығыршық сияқты айланғанды жердің айланып тұрғанын көрсетті. Осы имандылыққа келгендердің арқасында, ауыздарында Алла деп жүргендердің көп бұл адамдарға пайдасы көп екен. Осындай болып адамдар имандылыққа келе берген болса, жердегі
жаманшылықты, қаралықтарды жеңетін күш-қуатқа ие болады екен. Бірінші көргенім көп аққулар жүрді. Аққулардың балапандарына келіп құзғындар шабуыл жасап жатты. Құзғындарға келіп қаршығалар тиісті. Қаршығадан кейін лашын келді. Лашынған кейін бүркіттер келіп құзғындарды жоқ қылып жіберді. Жанар тау көрінді, жанып атқан. Борқырап қызыл жалын атып атты. Соның ар жағынан жанар таудың үстінен ұшақ ұшып келді. Ұшақтар негізі көп екен, бірақ оларға ешқандай залал болған жоқ. Ұшақтар аман есен келіп жерге қонып жатты. Сонда келген жүрекке келген сөздер қазаққа қанша жерден қай жақтан шабуыл жасаса да ата бабаның қорғаны бар, ешкім ештеңе істей алмайды дегендей ой салды. Рахман Рахим, бір көрініс қайырдан бүгінгі көріністе таң намазына бір шетелерін көрсеттім. Шетелер жерлер қорғап қалған. Ішкен астарында қуат жоқ, киген киімдерінде жылу жоқ, қоршаған ортасы түңіліп тұрған адамдарына қуат жетіспейді, қаралық басқан, ашаршылық болады деп келді. Құрдымға кетуге қауіпі бар деп келді. Құдай ішінен үзілген деп келді. Осыған қарама қарсы қазақ жерінде нұр тұр. Ішкен астында қуат бар, киген киімде қорған бар. Қоршаған ортасына нұр төгіліп, соны көріп шетел халқы көбісі қазақ жеріне қартай тартылады деп келді. Қазақ жерінің әмбие әулие бастарында нұр төгіліп тұрғанын көрсетті. Әдет құрып сал дәстүрді ұстану арқылы қазақ елі жетістікке жетеді деген ақпарат келді. Қайырлы таң, бүгін келген ақпаратта мына адамның басын көрсетті. Адамның басындағы ми тамырлары қандары қоюланып қарайып кеткенін көрсетті. Қазір келесі ақпаратта мына шешінген судан тайын бастап келді. Келесі ақпаратта мына атпен жарысқан тұлпар мен қабырғадағы сағатты көрсетті. Екеуі бір-бірімен байланысты деп. Келесі ақпаратта мына көлік жөндейтін темірді көрсетті. 8 кіртігі бар. Сондай кілт көрсетті. Восьмигранник дейді ғой. Сондай ақпарат келді. Көріністе мына 4 саусақ көрінді. 4 саусақ бастарында нұрланып тұр, сары нұрмен. Келесі ақпаратта қораның ішінде арқан жіптер шашылып жатыр. Сол жіптерді жинастырып орын-орнына қойып жатырмын. Ең соңында бір ұзын арқан бар екен. Соны арқанды жинастырып орнына қояйын деп атсам, үн келіп жатыр, мынау Әбілғазының арқаны деп. Осындай ақпарат болды. Жиектәулие Алашахан аттан қолдау түсті. Көпшілік болып жүкті жеңілдетем. Дүйім жұртты көтерем. Кезінде көп жұмыс бітірдік. Рұқсат болмай кіріспедік. Шалынған құрбандықтар әсіресе жылқымалы көп түйінде шешеді. Үбілісті әлсіретеді. Іс әрекеті босқа кетеді. Көпшіл болып қаруың найзаң болса дағы құрбандық жеңіс әпереді. Жеңіске жетіп жүрген талай қолбасшы жорық алдынан құрбан шалып отырған. Қамықпа ұрпағым, жеңіс әпереміз, жеңіліп барып жеңесін. Соғыс тәсілі сондай. Айша анаң туы көкте самғай, еңсеңді көтер, бүкіл ақ сен жақ. Аққа құдай жақ деген осыдан шыққан. Тек талап қырағы бол, көктем айы қуанышқа толы. Тойлап күтіп аласын, ісің тоқтамайды. Күйретем дегеннің өзі күйрейді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақ түсті киімде барлаушы адамдар ертіп, тездетіп жүгіріп бара жатты. Бекініске деген үн келді. Және 307 деген сан көрінді. Және мына жолдың қиылысы көрінді. Онда қара көлік әдемі келе жатты. Сонда кенеттен тас пен құм төгілді, жол жабылды. Сонда мына экскаватор сияқты трактор мына қара көлікке жол ашпақшы болып еді, жол ашылмады. Және мына қазақтың тағамы, қазысы көрінді. Сақ болыңдар деген үн келді. Сонда қазының тісі көрінді, қазы іші толы ет. Сол еттің көлеміндей дөу қазы қара қоңыз ішінен шықты. Сонда мына қазақтың жемейтін жұтқыш аңдардың етімен істелінген деген бір түсінік келді. Және мынау түсінік келді. Мынау
міндетті түрде мынау текеметтің миссиясы бөлменің төрінде қазақтың салт-дәстүрін, өрнегін, табиғатын көрсетіп, бейнелеп тұратын көріністе үлініп тұру керек деген түсінік келді. Және мынау орталықта жер үйлерде газдың жарылу қаупі бар деген үн келді. Көрініс газ ашылды, қолданбады, ашылу тұрған көріністе қалды. Со бөлмен іші газдың түсі көк, көк түс өрпіп, көбейіп бара жатты. Және нанды бейқыс әрпі. Үсте Шолпан апайды көрсетті, елге жағынан нұр шығып, әлгі нұр үшке бөлінді. Үш ата отыр, өз аталар деген үн келді. Шолпан апайдан шыққан нұрға аталар жалғанып тұрды. Гүлнарды көрсетті, қолында аппақ дорбасы бар, қасында ақ қоян отыр. Гүлзияны көрсетті, арт жағы ұшан теңіз көрінді. Біліммен байланысты ма деп ойладым. Ақжолтай ағаны көрсетті, Абылай хан атаның басына киетін бас киім сияқты, бірақ шеті құндыз бөрік екен, бөрік бірақ биік киіп алған. Үлкен жағалы ақшыл көк тон киіп тұр, ою өрнектер өрнектелген, ине жіптен жаңадан тігіліп шыққан тон екен. Өскеменнен Жанар. Ордаға Сарыбай ата келді, қамшысымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Халқымыз аз деп байбалам салғанмен бұл санға да жете алмай отырған елдер бар емес пе? Аз біз деп құр сөзбен құрдақ қуырғанша жұдырықта жұмылып, ауыз біршілік ұмтылу керек. Қазақты көгертпей кері тартатындар осы алауыздық иелері. Абай атаңда зарлап кеткен жоқ па, Алтыбақан алауыз деп. Сондықтан қазақ қайдан олсын? Ел арасынан жөні дүзі сөз ұстар кісі болса, артынан ит қуып айтақ салады. Қазақ жері әлде озы қойлы, ақылға жүгінер адамдардан құралақан емес, бірақ ол сөзді ғар құлақ жоқтың қасы. Көпшілікке сөзі өте бастаса, бұл халықтың арасына ізгі салушы, бұзақы, жер теріс пиғылды деп жалған жала жаба салады. Күйесін жағып, жарға жығады. Бірақ сенен де күшті құдай, ертең өзіңді қолға алса қайтер едің, сол үшін әр әрекетке таразыңды құрып, барып амал ет деп кет Сарыбай ата. Kalır baba toldasın.